Құрметті әріптестер, Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдық мерейтойына арналған Гродекова орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пән мұғалімі Ерашева Ботагөз әпкей жолдаған челленджді қабыл алдым. Мұқағали Мақатаев. Шеше, сен бақыттысың. Шеше, сен бақыттысың, жыламағың. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның. Сондықтан жыламағың, жыламағың. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын. Таусылып, өз-өзіңнен шашылмағың. Байырғы берекеңді қашырмағың. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа. Өзің кепіл тот басып тозбасыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап. Шеше деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді. Аспанға жазсам сенің есіміңді. Шеше, сен бақыттысың, тербете бер құба талдан иілген бесігімді. Челленджді Гродекова орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пән мұғалімдеріне